Welcome to Asian Research Institute's conference series. As you Asian Research Institute, we are about to start our conference titled Trade Agricultural Products in Central Asia and Food Security. Today we have five distinguished and young speakers from particularly Al-Farabi University, but one researcher from Eurasian Research Institute. The first speaker of today is Dr. Azimcan Kutakhinov from Eurasian Research Institute, and the second one, Nurgazi Şengöz from Al-Farabi University. You are the PhD candidate, right? Okay. And Ramzat. Ramzat Bey burada, Ramzat Atikarov, also from Al-Farabi University. Perizat Sirbek from Al-Farabi University. And Rıza Muratibayeve, also from Al-Farabi University. Before we start to our conference, I would like to say something, a few words about agricultural products and trade in agricultural products and food security. This is a very important subject, important topic, as you know, especially, you know, after the Russian-Ukrainian war, we saw the result of, you know, unexpected cases, unexpected events in this year. And just after the Russian-Ukrainian war broke up, we have experienced to see that every country, every leader has been talking about the food security. This is the case, you know, for all unexpected cases, we saw this scene. And the food security is not only important, but only for Central Asian countries, for all the world. This is a very important subject. And we are glad to, you know, come together with you and to discuss the subject today in today's conference. And I again thank you all, and we are about to start. And our first speaker, Azimcan Bey, you can start your presentation. Which is in the interest of many researchers nowadays, given the current situation, given the food instability, and given the production and output volatility. So today we are going to mainly focus on overview of the global food prices, then shift towards causes of food price changes, risks of high food prices, and food prices in Central Asia. Particularly, we will discuss cases of Kazakhstan and causes of food prices and the policy recommendations. So this is a brief overview of FAO food price index by product. Okay, by product. So you see that mainly all products, in particular oils price index, sugar price index, and price indices for meat, dairy products and cereals increased substantially as a result of the pandemic. And you see that between May 2020 and May 2021, soybean and corn prices increased by more than 86 and 111% respectively. So, but the trend is accelerating as a result of pandemic, but the pace was going up before the pandemic. That is the case here. It is very important to mention this fact.
Secondly, this is a global food price inflation. You see data starting from January 2021. And so this is the price in the inflation before the Ukrainian crisis and after the Ukrainian crisis. So the trend was going up. We see that the trend was going up before the Ukrainian crisis. And after that, the trend of inflation just accelerated and increased. The basis of price growth increased after the Ukrainian crisis. So because of the role of Russia and Ukraine plays on the global food market, so we will discuss it later. So this is a food inflation as of December from 2020 to 2022 for Central Asian countries. You see food inflation for Kazakhstan, for Kyrgyzstan, Tajikistan and Uzbekistan. And data for Turkmenistan is unavailable, so that is why we don't focus on this country. We know that this country is very close. So you see that 2022 index for Kazakhstan is very high, 25%, the highest in the region. And the indicators of the remaining countries, in particular Kyrgyzstan and Uzbekistan, are the same and varies from 15 to 60%. And we have the lowest indicator for Tajikistan. So, of course, we cannot explain this part. Maybe this is some kind of statistics or maybe some kind of management facts, how the government of Tajikistan. But this, the numbers are surprising, so that's why this is very interesting. But we need to focus mainly the average numbers of Kyrgyzstan, Uzbekistan, and Kazakhstan, the highest and the lowest indicators in the region. So, what are the theoretical explanation of higher food prices, the causes? So these include currency depreciation, productivity slowdown, rising oil prices, so very connected, very close link between oil prices and commodity prices, in particular food prices. Export restrictions, a very common measure which are being applied by many countries. Weather shocks and climate change, general trend. Growth in demand from China and India. So the growth of demand and increasing revenues of Chinese population generally are transforming the global agricultural sector. Financial market speculation by false demand and decline of stocks. So these are some facts about increasing food prices. So we see that food price inflation started increasing before the pandemic, as was the previous data revealed. So you see the causes, some kind of explanation that like African swine fever, introduction of Chinese import tariffs on US pork and soybeans during the US-China trade dispute. Early lockdowns measures and supply chain disruptions induced a spike in consumer food prices. So food supply chain disruptions occur and of course have a great impact on the food market. And soaring shipping and transport costs, so ocean freight rates have increased around 2-3 times in the last 12 months. So, and the major impact was the conflict of Russia and Ukraine. So these are the role of Russia and Ukraine play in the global agriculture market. You see in 2020, Russia and Ukraine correspondingly supplied around 19.9% of wheat, 13% of barley, and more than 21%, 44% of the sunflower oil traded globally. So these are very significant suppliers of food products. About 50 countries import over 30% of their wheat from Ukraine and Russia, while 15 of them import over 70% of these suppliers. So at Egypt, this is an extreme case, Egypt depends on both countries for 86 of its wheat imports, while Lebanon's indicator amounts to 96%. So what are the causes? What are the consequences of this conflict? You see high probability of civil and armed conflicts in Africa, which happened. Long list of process, starting from Argentina and Chile to many countries around different regions. And one more case, Iranian government's decision on lifting subsidies led to
300 price increases for a variety of floor-based staples. So what were the policy measures following the Russia-Ukraine conflict? So generally, many governments responded by fuel subsidies, tax cuts, windfall tax on energy firms, use of energy reserves, price controls, state aid, and restrictions on energy use and exports. So the most common measures are fuel subsidies per unit consumed. And by late July 2022, governments introduced these measures in 64% of emerging markets economies and the majority of advanced comparator economies. So, but there were a great number of measures. For instance, between the Russian invasion of Ukraine and April 7, governments imposed or announced 67 new trade policies, or 87 including subsidies, of which 38 were new export bans and export licensing requirements. So export bans are very important policy measure, which are generally applied by many governments to control prices within the economies and of course affect the regional and global prices. So if major supplier like Russia controls its exports, of course this changes the supply side of Russia's market, and of course the supply of the regional, and affects the supply of some kind of regions and the world generally. So these are additional factors. So this is a disruption of global supply chains due to war, due to previous pandemic crisis, as the location of ships and containers goes through the painful and slow process of realigning with supply and demand. The cost of moving grain between major markets has more than doubled from pre-pandemic levels. So we should mention here the Black Sea deal, which was arranged between Ukraine and Russia with the help of Turkey. So you see here countries in North Africa and the Middle East import more than 90% of their food. And climate crisis. So we for the last 3 years, Kazakhstan in particular experienced the consequences of climate crisis. You see, and some announcements, very important announcement, as Brazil and the United States are important food suppliers and contributors to the global food security. Brazil has recently cut its corn crop projection by almost 10%, and the US and USDA estimates that wheat production will fall by 40% this year in the Northern Plains and the Pacific Northwest. So potential impact and risks, you see, also mainly this crisis will affect low-income economies, and the projections to eliminate poverty, to projections to eliminate hunger will be very difficult to achieve. So we see that more than 800 million people, about 10% of the world's population, go to bed hungry every night, and at least 2.4 billion lack access to healthy and nutrition diet. So, and what is the food situation in Central Asia? This is a very high dependence on import, despite very high potential of exporting products. Only Kazakhstan, we see, despite Kazakhstan is a major supplier of wheat, and the wheat supply has significant fraction in Kazakhstan's total exports. Kazakhstan is also import-dependent country in terms of food, so its trade in food and agricultural products has a negative balance. So, and if the country or region depends on imports, of course it can face macroeconomic risks associated with currency risks. Prevalence of smallholders and subsistence farming. So the problem is associated with distribution and allocation of support measures. So how to find those enterprises which can be supported generally. And climate risks, as it was mentioned, output vulnerability, adaption to and management strategies and investments and skills. So these are recent price changes in Kazakhstan, so which are generally associated with weather conditions. In 2021, it was very dry weather conditions. This year, it was very rainy. So, and generally harvest halved. So we have, this year we had so many problems in agricultural sector associated
with yields, and of course associated with import competition from Russia. So this high input prices, another important problem. So metals, fertilizers, oil and petrochemicals, transport costs, supply chain disruption. And finally, the current situation. So dry conditions in the region as whole in Central Asia. So you see that their input prices increased substantially. So this graph shows producer prices for wheat. So you see that producer prices increased substantially. So they were very low in 2015, and in 2022 they exceeded $250 per ton. And of course, if you have very high producer prices, so the input prices are high, so the output prices will be also high, and it will be a major contributor to inflation trends in general. So, and I want to focus on President's address. So he mentioned that he noted the importance of creating a network of wholesale distribution centers, unified control over prices along the chain from producer to consumer, which to expand the area of cultivation of fodder crops and to strengthen control over the observance of crop rotation. This field of veterinary and medicine requires improvement, and about 90% of the technologies used in the agro-industrial complex are completely outdated and in need of modernization. So 90% means that we generally rely on labor, which will of course result in very low productivity. You know that it is very inconvenient to compare labor productivity in agriculture in Kazakhstan or in advanced countries. So of course, revision and stabilization of the mechanisms of subsidies, very important statistics, that over the past 5 years alone, more than 2 trillion tenge has been allocated for subsidies, but more than half of the criminal cases in the agro-industrial complex are related to death of subsidies. So as I mentioned previously, so if you have very limited number of agricultural enterprises, at the same time you have your agriculture is associated with subsistence production, it is very important, a bit difficult to identify which enterprises should be supported by government subsidies or other support measures. So risks for Central Asia are generally associated with trade policy, export duties, quotas, and restrictions. All of Central Asian countries apply these policies. So they impose export restrictions on sensitive products, and economic performance and macroeconomic situation here is also not so optimistic. And generally, I want to refer to following recommendations: coordinated regional policy, food assistance, trade liberalization, mutual investments, transport and transit cooperation, free movement of labor. So this is my last slide. Of course, if you have questions, we can discuss it, or we'll discuss all questions after all the presentations. Прогноз какой на ближайший? Прогноз? Ну, по этой картине все очень плохо. Голод погрыз. Прогноз такой же. Такой же? Как есть, да. На ухудшение, на увеличение. Не на ухудшение, на сохранение. Finish? Yes. Okay. Thank you, Azim Can Bey. It was indeed well designed and very informative presentation. Thank you again. You touched upon many important aspects of the topic, risk of rising food prices in Central Asia. If you have any question, you can ask the speaker. If you don't, you can continue with the second speaker. Okay, then
We continue with Murgaz Şengöz from Alpha Aviation and Kazakh Aviation University. Good morning, dear colleagues, dear guests. Thank you for the opportunity to share my research with you and to have your feedback. Today I'm going to talk about food security among student society. So, as you already know, the food security is one of the greatest challenges facing humanity nowadays. Just brief description, definition of food security is achieved when all four pillars, accessibility, availability, stability, and utilization are accepted to all population. Here in my research, we examine whether food security can affect to psychological well-being of the students, and here we consider also resilience as a mediating variable between them. The purpose of this study is to analyze how food security affects to well-being through resilience. So, what is psychological well-being? Psychological well-being is about positive feelings of people for the people who function well. Is often measured as a life satisfaction of the people. Previous research found that there is a significant association between underweight, overweight, obese status, other of university students in the context of psychological well-being. Recently, many studies have attempted to link that food intake, eating behavior, and psychological well-being distress are connected. And there is also evidence that healthy eating behavior is highly associated with psychological well-being. So, many cases of food insecurity can be caused by certain reasons, especially not having enough money to buy food. For example, there are cases where depression became so severe due to food insecurity, especially when there is family status of the students, social economic factors, and lack of money in United States and New Zealand. So, the other way is that food security correlates with health, mental health and psychological well-being. As a result, positive effects of increased food security, nutrition quality, and stability of food supply. Consequently, food security can improve health and lead to psychological well-being. Based on this discussion, we give the following hypothesis that there is a positive relation between food security and psychological well-being. So, another term is resilience. Resilience is a positive adaptation after the trauma or some stressful events like losing closest relatives and so on. How people can cope with that negative emotion. And people with low resilience are more likely to be less stable, have less stable food security. Based on this, we give following hypothesis. There is a positive relationship between food security and resilience. So, as I said before, resilience is a positive association with individuals' well-being and negatively associated with stress. Resilience has been shown to reduce stress or even prevent it. A low resilience may lead to mental health problems. We proposed our third hypothesis that there is a
significant relationship between resilience and psychological well-being. Here, how our conceptual model look like. As you see here, our food security is an independent variable, psychological well-being dependent variable, while resilience is our mediating variable. So, as I said before, according to my topic, our sample is related to the students. Yeah, there are several reasons why we choose why we consider students, because it's one of the most vulnerable group in our country. First reason, like there is a student scholarship is less than minimum living cost. Secondly, students, according to the Western literature, students face the independence of the choosing food, preparing food in the transition period when they leave school and go to the university without their parents' help. Yeah, and they face the problem of how to choose food, how to make food, and so on. Yeah, and in our research, we made a questionnaire and sent it to the 180 students, and 167 responded, and 31 of them was excluded because of the missing data or incompleteness, and the total sample is 136. So the sample was randomly selected, and it was totally anonymous. So here, what kind of measurement did we use to each variable? Yeah? To measure psychological well-being, the World Health Organization Well-Being Index was adopted. They have several questions like, I feel happier and more excited about life. I feel calmer and more comfortable. Where they have to choose from 5-point like a scale, where one is totally disagree, five is totally agree, for example. Yeah? Another item was food security. It was based on the National Research Council study. And they have several questions like, for example, no longer worry about not having enough to eat, what is your access to nutrition food, what is your access to enough food, and so on. While resilience was measured by brief resilience scale, there is six items. There was question like, I tend to bounce back quickly from difficult times, I find it difficult to cope with stressful events, and so on. All questions, there was, if I don't mistake, 16 or 20 questions, yeah, and all of them was like a scale from 1 to 5. So, here's our demographic profiles of respondents. As you see, 59% was male, others female. And we all also considered other factors like where they live in dorm or in family house or rent a flat. Yeah. Also, there is one of the problems for students because, as you already know, all universities don't have enough places yet to in their dorms to accept all students. That's why they pretend to rent a flat, which is in Almaty is. High cost. For example, in 2022, the rent price for houses increased three times compared to 2021. And another question is whether they have scholarship or not. So here's our results and discussion part. To test this analysis, we use partial least square structures equation model. From this analysis, first table that you see is validity and reliability of this question. As you see, all components for validity and reliability, like Kronbach alpha, average variance extracted, composite reliability, are higher than minimum threshold, which is 0.6 and 0.7, consequently. Based on this result, it was found that there is a significant relationship between food security and psychological well-being, and significant relationship between food security and resilience, and also a significant relationship between resilience and psychological well-being. Yeah? That means all hypotheses were supported. As you see, p-value is on significant level in that case. Here's our model, how our model look like. As you probably see in that circle,
we can see that our r squared is equal to 0.42. That means this construct explained like 42% of the situation. Yeah. Based on these findings, it can be conducted that food security and resilience may improve psychological well-being of the students. So the data was obtained and improved in psychological well-being of students. Yeah, and as a current study focus only on there are several limitations for that. Yeah, because current study is only considered like university students. It's one of the limitation. Yeah, another limitation is the sample was pretty low. Yeah, maybe it don't cover like all aspects. But and in the future, it is expected to increase the number of sample and add another variables which can not considered in that research. Yeah, and to consider another city like Astana. Yeah, because yeah, Astana in Almaty is like main educational hub in Kazakhstan, and maybe half of the all students study in these both students, yeah, both two cities, yeah. That is the end of my presentation. And if you have recommendations, comments, and questions, I will be happy to hear it because it may improve my research. Thank you. Thank you, Mr. Gazbe. Do you have any questions, comments? Because it is very interesting, you know, research, especially in multiple months. By the way, did you make only survey or did you interview part supported your Yeah, we made a questionnaire and sent this questionnaire to the students. It was a random sampling. 135 students, right? Yeah, but we sent 180 students, but received only one. Yeah, but some data was excluded, but in general for analysis it was 136 students. Okay. Data. Universities or MS, right? Yeah. Okay. Doing something? Thank you for the interesting presentation. As people from outside of the economic field, it's always good for us to know their different perspectives on the topics that we usually know and talk about. Thank you for that. And my question is more about the basic relationship between food and psychology. So, does your question or questions include that whether there is a correlation between when they are happy, when they eat well, or there was when they are not happy, or is there any differentiation, like do they cook for themselves or do they just buy? No, It's not about it's just my curiosity. Yeah. Well, maybe my explanation was something unclear. Yeah? I mean that we choose students because after graduating school, they leave parents' home and go to usually to Almaty and Astana, and they face like with a problem. Yeah, how to choose what proper kind of meat, or how to choose like other foodstuffs. Yeah, and also they face the problem how to make a food, for example. Yeah, and this transition period, according to the literature, was difficult, especially for students. That's why you consider this. Maybe my explanation was less. That's what I was looking for. Yeah. Also, is there any greater transition between genders? Like, does it easier for female girls to make the transition, or it was the same? Maybe for female it may be easier, but I didn't consider that stuff. Okay. But in the future, I will try to find it, like gender diversity between them. Okay, thank you. Thank you. So I have a question. So why 180 students? Is your sample representative? How did you make this decision to 180 students? So it was
Indy, 180 degree. I don't remember exact number, but it's something like that, yeah. Because I've made a survey in Google Form, and for example, sent to my students where I give lecture and ask them to send to their friends and so on, yeah. Maybe it's not like random something. Maybe it's almost like snowball something, yeah. Where they so you need to clarify it because yeah. your sample needs to be represented. Yeah. And my second comment is so the students which participated in this survey only Frankfurt University, as I told. Well, unfortunately, I didn't put such filter like what kind, which university they study in. Yeah, for example, maybe there are other different students. But I asked to fill by city only, like Almaty students. Yeah. Maybe there are other universities so far too. Yeah, because it's, as I said, it's like snowball something. And my students ask their friends and so on. Maybe don't you have information? Don't you have your domains, your affiliation, the students? Unfortunately, I didn't put this kind of filter. Okay. But my next researches, worked with other topic also, yeah, where I considered all this stuff, but because like it's one of my first researchers, yeah, I made such mistakes. Yeah. But because the answers can differ if you ask yeah. a different universities. Yeah. Different potential yeah. universities. And you should also not add the information for your next research. Just socioeconomic, situation of your students. Because this is yeah. important to get the right and correct answers from the students. Yeah. Anyway, thank you very yeah. much. Thank you so much. And our third speaker is Ramzat Abdikarov. The floor is yours, Ramzat. Здравствуйте, уважаемые участники. Меня зовут Рамзат. Анализа и обработки данных, но параллельно также мы исследуем тему по улучшению сельскохозяйственных участков совместно с профессорами, да, с учеными нашей страны, и можно сказать, что сделали большой вклад. И хочу рассказать немножко вообще о сельском хозяйстве, в целом о развитии, и дальше вкратце представить наш проект. Ну, в сельском хозяйстве, как во многих других отраслях, технологические инновации играют ключевую роль в повышении эффективности производства, то есть улучшение качества продукции, содействие устойчивому развитию. И в последние десятилетия наблюдается значительный прогресс в области сельскохозяйственной техники, это информационных технологий, биотехнологий и управления ресурсами. И эти достижения не только оптимизируют процессы производства, но и открывают новые перспективы для развития сельскохозяйственных территорий. То есть увеличивая доход фермеров и обеспечивая продажу сельскохозяйственной продукции. Вот. И новые технологии в агросекторе охватывают широкий спектр отраслей, и технических средств, направленных на повышение производительности сельхозпредприятий. И новые сельхозхозяйственные технологии, это парк сельхозтехники, это робототехника, компьютеры, спутники. И сейчас вот стали актуальны очень использование дронов, это БПЛА, мобильные устройства и различные программные обеспечения. Использование аналитики больших данных и искусственного интеллекта является еще одним примером внедрения инновационных технологий в сельском хозяйстве. И новые технологии для агросектора призваны упростить работу агрономов и повысить его эффективность. Новые, даже порой абсолютно инновационные технологии сельского хозяйства совершенствуются и появляются ежегодно. Поскольку сельскохозяйственный бизнес
продолжает модернизироваться и расти. Для агрокультурных производств, продуктов питания и технологий все более важно идти в ногу со временем для дальнейшего развития и улучшения. И вот здесь можно увидеть этапы развития новых технологий в сельском хозяйстве. Их можно отметить вот 5. Первое, как мы видим, это вот сельское хозяйство 1.0. Это было использовано тяга вот животной силы. Второе, это вот появление механизированной техники. Третье, это вот использование технически таких осуществляемых благодаря использованию новой спутниковых систем глобального позиционирования, это GPS, в частности, систем GPS, они помогают найти нежелательные изменения на заданном участке, где выращиваются сельские культуры, и которые позволяют более эффективно использовать имеющие ресурсы. И концепцию устойчивого сельского хозяйства и изыскания в области автоматизированной обработки полей и значительной меры опираются на технологии GPS и новые возможности данной системы. И переход от умного земледелия, это подключение уже иллюстрирует стремительное развитие сельского хозяйства на рубеже 20 и 21 веков. Автономные машины, оснащенные датчиками, это вот роботы, дополнительная реальность, интернет вещей, IoT, дроны и спутники являются неотъемлемым компонентом новых технологий для сельского хозяйства поколения 4.0. И новый подход к принятию решений в сельскохозяйственном секторе в настоящее время основан на данных, которые хранятся в облаке и доступны через цифровые инструменты. Опираясь на эти аналитические данные, фермеры и другие крупные представители сельскохозяйственной отрасли могут принимать более эффективные решения. И цифровые технологии сельского хозяйства следующего поколения – это новых методов и инструменты земледелия, направленных на максимальное повышение урожайности и других агротехнических поколений. Это вот у нас современная технология, это с использованием 5G технологий, которые непосредственно каждому датчику, который будет подключен, любой из этих технологий могут подключаться из любой точки Земли и обрабатывать свои данные, смотреть прогноз, да, будет ли улучшение и так далее. И давайте вот рассмотрим на примере вот последние два, которые современные, да, то, что сегодня используется. Это вот все мы знаем, что сегодня используются умные теплицы. Большинство фермеров по нашим исследованиям показывают то, что используют теплицы, а именно теплицы автоматизированные. И на сегодня для автоматизации теплиц используются вот следующие устройства. Это не промышленные, соответственно, но в промышленных масштабах используются другие немножко контроллеры. Это вот контроллеры Arduino, ESP32, Raspberry, и их очень много. Однако вот это самые актуальные, самые популярные на сегодняшний день. То есть что он позволяет? Эти устройства, они позволяют передавать на облако о состоянии, то есть он может мерить CO2 в помещении, влажность, уровень влажности почвы, также о вообще состоянии самого растения, да, то есть требуется ли ему какая-то дополнительное удобрение или так далее. Это все подключается посредством датчиков, у него есть расширительные модули, вот, самые вот актуальные на сегодня, и также самыми актуальными на сегодня вот являются это спутниковый мониторинг за сельхозполями, которые позволяют анализировать, и в большинстве случаев анализируют засоленность почвы, потому что она сегодня является самой проблематичной частью, да, в сельском хозяйстве. И на сегодняшний день вот используют, наиболее часто используют такие снимки. Это следующих спутников, это Landsat 7.8, Terra, Aqua и Sentinel. И до сих пор они используются для анализа состава почвы. И следующий способ – это ББЛА. То есть сегодня оценка заселения засоленности осуществляется с использованием спутниковых данных, однако это имеет ограничения в разрешении и доступности.
Аэрокосмические исследования почвы имеют ограничение спектральное разрешение, то есть это значит, что они могут обнаружить, то есть могут повлиять погодные условия, да, то есть нужно скорректировать время, например, в частности, в Алматинской области это очень сложно, потому что у нас вчера, например, была весна, сегодня уже зима, и поэтому прогнозировать точный день, период, это очень сложно. И вот как раз таки исследования БПЛА, направленные через распознавание и оценки засоленности земной поверхности, стали весьма актуальны. И это как раз таки подтверждает резким ростом количество научных работ в этой области с 2020 года по 2023 год. Количество публикаций в этой сфере увеличилось в два раза, от 4200 до 9500 публикаций. То есть применение БПЛА для корректирования засоленности почвы широко распространено во многих регионах мира и оказывает значительное влияние на различные отрасли и агрокультурную сферу в целом. Вот здесь я представил три работы, которые имеют вот актуальность. В основном это вот происходило в нашем соседнем вот Китае. Ученые производили образцов почвы в внутренней Монголии, в Западный Китай и в центральных частях Китая. Исследование во всех исследованиях подтвердило, что мультиспектральные данные существенно улучшают прогнозирование влажности почвы и электропроводимость почвы. И методы схемы исследования состоит в следующем, да, то есть имеется определенный этап, это сбор образцов почвы, измерение электропроводности почвенного раствора, облет, где будет картироваться, то есть участок поля посредством БПЛА, который оснащен мультиспектральной камерой, и формирование карт поля, предобработка, да, то есть расчет спектральных индекс на основе 5 спектральных каналов камеры, потом идет настройка модели машинного обучения и, соответственно, расчет карты засоленности. И дальше, что касательно БПЛА в сельском хозяйстве в Казахстане. В Казахстане данным проектом вот занимаемся мы под руководством профессора Мухамедиева Равиля Ильгизевича Сатпаев университета. В рамках данного проекта проблему засорения почв как негативного фактора для урожайности предлагается решить через использование как раз таки БПЛА, которые способны собирать большие объемы данных и это все обрабатывать путем машинного обучения. Таким образом, научная новизна и принципиальное отличие данного проекта заключается в новом методе картирования, способного собирать данные с помощью БПЛА и обрабатывать их на основе машинного обучения. И данный проект объединяет два аспекта важных, это использование БПЛА с мультиспектральной камерой с применением модели машинного обучения. И данная комбинация представляет новый инструмент для оперативной и точной оценки засоленности полей. Здесь в ходе нашего проекта были произведены исследования. Исследования производились в Алматинской области, недалеко от Капчагая. То есть на экранах вот видно, это дрон мы сами собирали, и это два поля, где дрон сам облетал. То есть координаты, дрон не управляется рукой, то есть не пультом управляется, а дрону записываются координаты этих участков, соответственно, он дальше сам будет обрабатывать. И в дальнейшем предусматривается то, что будет дрон также выявлять засуху земли, да, путем, как сейчас в следующей картине мы это все увидим. И дальше следующий дрон будет обнаруживать, идет ли пожар, задымление, имеется ли мусор, то есть может также определять, нужна ли какому-либо растению удобрение, да, пестициды, гербициды и так далее. Вот. И дальше анализ почвы как производится. То есть собранные пробы почвы сначала высушиваются, они потом были растоплены.
просеяны, да, для удаления твердых нерастворимых фракций и остатков растительности. Затем уже смешается с водой пропорция 1:5. Это принято во всех многих случаях при изменении электропроводности почвенного раствора. И вот как раз таки мы из заданного участка, с предыдущего слайда, производили анализ, сделали электропроводимость. И дальше на основе этих данных наша модель обучалась, то есть камера распознавала и могла уже определить засоленность почвы. Да, конечно, имеются различные нюансы. К примеру, поле может быть неровным, может быть где-то глубина, тень, да, от какого-нибудь падающего объекта. Это все при ходе будет учитываться. Есть специальные камеры, более дорогостоящие. Наша камера предыдущая, она вот в районе 15 тысяч долларов стоит. Но есть камеры, которые уже глобально будут это все исследовать, а дальше уже все будет от нашей модели, которую мы будем проектировать. И в конце, вот, в заключение хотелось бы сказать, что производился вот сравнительный анализ с полученными результатами данных со спутников снимков Landsat, вот 8 как на предыдущих слайдах, на которые применялись аналогичные модели машинного обучения. И приведенные исследования показали, что картирование засоленности почв с применением БПЛА обеспечивает значительно лучшую пространственную детализацию с возможностью произвольного выбора времени обследования, да, меньшую зависимость от погодных и атмосферных условий при сопоставимой степени точности оценок, которые спутниковые исследования дать не могут. Но среди них есть, конечно, и модели, которые спутниковые, которые делают этот прогноз наиболее лучше. И, соответственно, это только начало, оно будет все увеличиваться, улучшаться, и в дальнейшем будет обширно применяться в жизнедеятельности, в наших полях. Всем спасибо за внимание. Если имеете вопросы, могу ответить. Батарея, это он летает около 30-40 минут, но это наша модель, то есть его можно, соответственно, улучшать. Это, соответственно, тоже финансирование, деньги, это вот ПЦФ, то есть в плане мы загружали, то есть, да, закладывали и, соответственно, на эту сумму и рассчитывали. И такие только покупали. И их можно улучшать. Можно до 2 часов даже делать, но это уже прям глобальные проекты. Но можно улучшать. Спасибо вам за вашу презентацию. Да, у меня там два вопроса. Один по тематике, один не по тематике. Так, первый вопрос, я хотел попросить, там у нас исследование сделано со спутником, посмотрим поле, и наши фермеры там что производят. Мы такой данный можем набрать, или это сделается у нас в Казахстане? Что фермер производит, мы можем посмотреть это через спутник? Да. Да, можем. Можем, да? Да. Это орган светом занимается? Смотрите, доступ есть определенные эти компании, да, которые занимаются, можно к ним обращаться. Вот, где мы проводили исследование, это поле вот нашего участника тоже. И чтобы получить эти данные на основе этих же данных, да, машинного обучения, вот профессор, он обращался к какой-то компании, они только дали разрешение, и только тогда можно будет это все сделать. Соответственно, тот компетентный орган, который непосредственно занимается спутниковыми данными, они могут в любое время получить любые актуальные данные, могут даже порекомендовать. Но почему не делать, не знаю, это все платно. Хорошо. Да. Так, у вас это действующие сейчас ваши аппарат летающий. Да, попробую. Вы подумали его из этой коммерциализации или вы уже сделали? Да, подумали, обязательно. Будем делать. Да. Хорошо. Все, спасибо. Все, спасибо.
Okay. Have you some questions? Okay, let me try in Russian. из каких стран в основном Казахстан закупает оборудование? Агротехническую продукцию, но мы конкретно этим вопросом не смотрели. В основном это, соответственно, Китай, Беларусь, тракторы мы закупаем. Удобрения также покупаем у России. Даже было время, когда, оказывается, Россия бесплатно предоставляла удобрения. Вот, это вот тоже мы где-то в исследованиях видели. Вот, в основном поставщики это Китай и Беларусь. Başka yoksa, let's go with Perizat Sirbek. The floor is yours. Конференция қатысушылары. Менің есімім Сырбек Перизат. Қазақ әлфавитінде Қазақ ұлттық университетінің PhD студентімін. Бүгінгі мен баяндама тақырыбым Қазақстанның азық-түлік жүйесі жағдайы мен мүмкіндіктері. Жалпы азық-түлік жүйелері 2030 жылға дейінгі тұрақты даму күн тәртібінің негізінде жатыр және тұрақты даму мақсаттарына қол жеткізудің маңызды факторы болып табылады. Қазіргі уақытта азық-түлікті өндіру және тұтыну тәсілі халықтың денсаулығы мен әл-ауқатына, қоршаған ортаға және табиғи ресурстарға әсер етеді. Биоәртүрліліктің жоғалуы, су ресурстарының жүктеме, ормандардың жойылуы, парниктік газдар шығарындыларының көбеюі, азық-түлік шығындары және тамақ қалдықтары туралы қазіргі таңда бізде алаңдаушылық тудырып отыр. Осы мәселелер және де азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету кез келген елдің мемлекеттік мәселелерінің жаңағы басым мәселе болып табылады. Алайда соңғы жылдары бұл мәселе коронавирустық пандемия, әлемдік экономиканың құлдырауы, климаттың өзгеруі және өсіп келе жатқан геосаяси турбуленттілік сияқты жаһандық толқулар аясында ерекше маңызға ие болып отыр. Сол себептен де бұл азық-түлік жүйесін талдау және зерттеу маңызды болып табылады. Мемлекет басшысы осы 2023 жылдың 1 қыркүйегінде өзінің жолдауында Қазақстан Еуразия континентінің жетекші ауыл шаруашылығы орталықтарының біріне айналу қажет деген мәлімдеме жасаған болатын және де осы 2023 жылдың қыркүйегінде Германияның іскер топтарының өкілдерімен кездесу барысында президент Қазақстан өңірлік азық-түлік хабы болуды жоспарлап отырғанын атап өтті. Жалпы азық-түлік жүйесі бұл тамақ өнімдерін өндіру, өңдеу, тасымалдау, сақтау және тұтыну сияқты кезеңдерді қамтитын жүйе. Тұрақты азық-түлік жүйесі бұл азық-түлік қауіпсіздігі мен болашақ ұрпақтың тамақтануын қамтамасыз ету үшін экономикалық, әлеуметтік және экологиялық негіздерді тәуекелге ұшыратпайтындай және азық-түлік қауіпсіздігі мен тамақтануды қамтамасыз ететін жүйе болып табылады. Азық-түлік жүйелерінің тұжырымдамасына келетін болсақ, жалпы азық-түлік жүйесі өндіріске, саудаға, қайта өңдеуге, маркетингке және тұтынуға байланысты тауарлардың, қызметтердің барлық спектрін қамтиды. Азық-түлік жүйесінің негізгі құрамдас бөліктері бұл азық-түлік жеткізу тізбегі, азық-түлік ортасы және тұтынушылардың мінез-құлқы болып табылады. Осының барлығы бірігіп жұмыс істей отырып бізде бұл тұрақты азық-түлік жүйесін қалыптастыруға алып келеді. Енді Қазақстанның жағдайына келетін болсақ, Қазақстанда ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірудің негізгі өңірлері бұл диаграммада көрсетілген. Жалпы 2022 жылы ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметтері бойынша бізде 3 миллион 975 мың тонна тауарлық сүт, 1 миллион 240 мың тонна ет, 41 мың тонна жүн және 11 миллион 407 мың дана ауыл шаруашылығы жануарлардың терісі өндірілген болатын. Бұл жерде
көріп отырғанымыздай, сөт жүн өндіру және жануарлар терісін өндіруде Түркістан облысы көш бастап тұр, ал ет өндірісі бойынша біз Алматы облысын айта аламыз бірінші орында тұр деп. Және де сүт өндіруді қарастыратын болсақ, бізде осы өндіріс бойынша Қазақстан өз қажеттіліктерін 80%-ға жаба алады екен, яғни қамтамасыз ете алады. Алайда бұл көрсеткіштің өзі төмен болып табылады, азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін. Жалпы 2022 жылы Қазақстан азық-түлік қауіпсіздігі жаһандық индексінде 5 пунктке көтеріліп 39-шы орынға ие болды. Индекс бойынша 72.1 балды құрап отыр. Біз, яғни бұл көрсеткішке қарайтын болсақ, Венгрия, Оңтүстік Корея, Малайзия және Түркия сияқты елдерден көш бастай. Ал сол елдерден алдында тұр екенбіз. Алайда экономикалық зерттеу институтының сарапшыларының мәліметтері бойынша біз жалпы осы индекстегі позициямыздың жақсарғанына қарамастан, бізде тамақ өнімдеріне орташа бағаның өзгеруі әлі де төмен позицияда болып тұр. Ол 97-ші орында. Кестеде көрсетілгенде бізде 2022 жылмен салыстырғанда 2023 жылы бірқатар тауарлардың бағасы көтерілген. Атап айтатын болсақ, сүт 13.4% қымбаттады, және де көкөністер, мысалы қырыққабат, сәбіз, ет сияқты өнімдердің бағасының өскенін көруге болады. Енді жалпы ауыл шаруашылығының жалпы шығарылымына әсер ететін факторларды талдау үшін көптік корреляция регрессиялық модель құрылған болатын. Ол үшін 1992 және 2022 жылдар аралығындағы мәліметтер, осы Қазақстан бойынша деректер ұлттық статистика бюросынан алынды. Бұл жерде тәуелді айнымалы ретінде біз ауыл шаруашылығы өнімдерінің жалпы шығарылымын алдық, ал тәуелсіз айнымалылар ретінде 10 фактор қарастырылды. Олар дәнді және бұршақты дақылдар, ірі қара мал, ет, жүн өндіру, сүт өндірісі, жұмыртқа және жалпы егістік алқабы, жұмыспен қамтылған халық, мақта өндіру және тамақ өнімдерін өндіру. Енді осы корреляциялық матрица құрылды. Оның нәтижесінде біз жалпы ауыл шаруашылығы өнімінен жалпы шығарылымына жоғары әсер ететін фактор ретінде біз жалпы тамақ өнімдерін өндіру, яғни бұл 13 фактор тамақ өнімдерін өндіруін айтсақ болады, және де жұмыртқа өндірісі мен жұмыспен қамтылған халықта елеулі әсер етіп отыр. Сонымен бірге регрессияны құру нәтижелері көрсетілген мұнда, яғни ең кіші квадраттар әдісімен алынған көп факторлы модель. Жалпы бұл корреляциялық регрессиялық талдаудың нәтижесінде бізде теңгенің жалпы сапасы тексерілді. Ол бойынша детерминация коэффициенті статистикалық мәнді, теңгенің сапасы жақсы, сенімді деп біз қорытынды айта аламыз. Енді Қазақстандағы жалпы азық-түлік жүйесін құру үшін қабылдануы мүмкін кейбір шаралар ретінде су, жер және энергия сияқты ресурстарды пайдалану тиімділігін арттыру, өндіріс, өңдеу, тасымалдау және тұтыну кезінде азық-түлік шығындарын азайту, топырақтың өнімділігі мен сапасын арттыру, органикалық егіншілік және агроэкология сияқты тұрақты өндіріс әдістерін дамыту, жергілікті фермерлер мен базарларды қолдау және тұрақты тасымалдау, логистикалық жүйелерді дамыту, тұрақты тамақтану және азық-түлік қауіпсіздігі саласындағы білім беруді арттыру деген осындай негізгі шараларды көрсеткен болатынмын. Енді Қазақстандағы азық-түлік жүйесіндегі негізгі мәселелерді шешу жолдары ретінде мұнда жер құнарлығын арттыру, су үнемдейтін және энергия тиімді технологияларды енгізу, аграрлық секторда кооперация мен интеграцияны дамыту, инвестициялар мен экспортты ынталандыру, шағын және орта бизнесті қолдау, халық үшін азық-түліктің қолжетімділігі мен сапасын жақсарту, ғылым мен инновацияны дамыту, халықаралық ынтымақтастық пен су дипломатиясын нығайту, процестерді цифрландыру мен автоматтандыру. Жалпы Қазақстанның енді осы азық-түлікпен қамтамасыз етудегі негізгі мүмкіндіктеріне келетін болса,
ішкі және сыртқы нарықта да белгілі бір тапшылығы тапшылығы мен сұраныс бар өнім түрлерін өндіруге баса назар аудару. Ол үшін бізде Қазақстанда шикізат базасы және табиғи климаттық жағдайлардың барлығы жасалған. Енді импортқа тәуелділігі жоғары және экспорт бойынша әлеуеті жоғары өнімдерге келетін болсақ, жалпы импортқа тәуелді бізде 6 түрлі өнімді атап айтсақ болады. Олар алма, құс еті, шұжық өнімдері, ірімшік және сүзбе, қант, балық. Ал экспортқа экспорт бойынша әлеуеті жоғары ауыл шаруашылығы өнімдеріне біз сиыр еті, қой еті, өсімдік майы, астық өңдеу өнімдерін айтсақ болады. Яғни біз осы өнімдерді өндіруге баса назар аударсақ, яғни бұл біздегі осы ауыл шаруашылығындағы саланың даму басымдығы болып табылатын еді. Енді сүт өндірісін ұлғайту және сүт тауар фермаларының құрылысын қаржыландыру. Өткен жылы бізде мемлекет басшысының тапсырмасымен осы салаға 100 миллиард теңге бөлінген болатын. Яғни бұл сумма 65 тауарлық сүт фермаларын қаржыландыруға жеткілікті болып табылады. Және де солтүстік Қазақстан облысында осы ірі сүт тауар фермасының құрылысын қаржыландыру бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Және де ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерге қолдау көрсету бойынша бізде үкімет 30 миллиард теңге бөлген болатын. Абай, Жетісу, Ақмола, Алматы, Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Батыс Қазақстан сияқты облыстардың бюджеттерінде осы әсіресе асыл тұқымды мал шаруашылығын дамыту, мал шаруашылығы өнімінің өнімділігі мен сапасын арттыру бойынша субсидиялар бөлінгелі жатыр. Ол осы 2024 жылдан бастап беріледі. Жалпы ағымдағы агроөнеркәсіптік кешенді субсидиялауға бізде барлығы 494 миллиард теңге бөлінуді көзделіп отыр. Жақын арада, яғни ол да 2024 жылдан бастап. 2022 жылы Қазақстан Республикасында осы мемлекет басшысының тапсырмасымен 2022-2024 жылдарға арналған азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету жоспары бекітілген болатын. Яғни бұл жоспар негізінен үш критерийді анықтайды. Яғни ол азық-түліктің физикалық қолжетімділігі, азық-түліктің экономикалық қолжетімділігі және тамақ өнімдерінің қауіпсіздігі. Яғни Қазақстандағы негізгі Қазақстанның азық-түлікпен қамтамасыз ету мүмкіндігі әлеуеті өте жоғары деп айтсақ болады. Бірақ әлде де бұл сала басқа елдермен салыстырғанда, дамыған елдермен салыстырғанда әлде де артта қалып келе жатыр. Жалпы назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Баяндамам осымен аяқталды. Көп рахмет. Резе таным. Өзі жаңа жақты презентацияны үшін рахмет. Сұрақтарыңыз бар ма? Достар. Басқа переменныйларды қарап көресіз бе, өйткені сізде probability мұнда significant емес та, тек қана x онда ғана значимый болып тұр да, а қалғандар да жоғары болып тұр, иә? Иә, соны қарастырып отырсыз. Мүмкін оның себебі, потому что алдыңғы таблицаны ашасыз ба, корреляция? Сізде ана кейбір айнымалылар, может, дұрыс таңдалмаған шығар, иә? Мысалы, x2 мен x3 highly correlated болып тұр да сізде, почти бір, иә? Егер екі переменні бір-біріне қатты коррелировать етсе, ол результатты искажать етеді. Может, сол себепті кейбір переменныйларды дұрыстап қайтадан қарау керек шығар. Жақсы, рахмет. Статистиканы стационарыңызға тексердіңіз бе? Оған тексермедім. Стационарыңызға тексеретін болсаңыз, бірінші разыңыз алатын болсаңыз, мынау кетеді барлығы. Сосын анау вероятность көбейеді. Міндетті түрде стационарыңызға тексереді. Жақсы, рахмет. Тамам, бар ма сұрақ? Yok. Yok. Yes, our final speaker is Rıza Nur Abdullayeva. The floor is yours. Thank you.
құрметті конференцияға қатысушы қонақтар, әріптестер. Бүгінгі менің конференцияға дайындаған баяндамамның тақырыбы Қазақстан Республикасындағы азық-түлікпен қамтамасыз ету деңгейінің қазіргі жағдайы. Менің аты-жөнім Рабидаева Лиза Жұмақұлова, Тұрсараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің екінші курс докторантымын. Жалпы азық-түлікпен өзін өзі қамтамасыз ету деңгейін біз міндетті мәселе ретінде зерттеуімізге болады. Неге десеңіздер, азық-түлік жалпы адамзаттың тіршілік иесінің бірінші ретті қажеттілігі болып табылады. 1948 жылғы адам құқықтарының жалпыға бірдей декларациясының 25-ші бабының бірінші тармағында айтып өткенде әрбір адамзат ол өзінің және отбасының денсаулығы мен әл ауқатына соның ішінде жеткілікті тамақтануға өмір сүру деңгейіне құқылы делінген. Яғни кез келген әрбір адамзат өзінің қажетті деңгейде азық түлік деңгейімен қамтамасыз етуі шарт. Жалпы зерттеу авторларына тоқталмай жалғастыратын болсақ, азық түлік қауіпсіздігінің жағдайын анықтауға мүмкіндік беретін көрсеткіштердің бірі ол азық түлікпен экономикалық және физикалық қолжетімділігі ретінде айтуымызға болады. Азық түліктің физикалық қолжетімділігі деп әр уақытта және қажетті ассортиментте бүкіл елде азық түліктің болуын түсіндіреміз. Азық түліктің физикалық қолжетімділік деңгейін бағалау ел халқының азық түлік өнімдерін нақты тұтыну көлемін оларды тұтыну стандарттарымен салыстыру арқылы жүзеге асырылады және осы ретте тамақ өнімдерінің тұтынудың физиологиялық нормаларын қолданған жөн. Жалпы азық түлікпен өзін өзі қамтамасыз етуіне қол жеткізу үшін халықтың оған деген қажеттілігін шекті деңгейдегі қанағаттандыруға мүмкіндік беретін көлемде елдің барлық аумағында барлық әлеуметтік топтар үшін көптеген өнімдердің қолжетімділігіне кепілдік беретін бағалар бойынша сапалы өнім өндіруге жүзеге асыру қажет. Мына кестеде көріп отырғанымыздай, бұл жерде бізде нормалар бойынша осы бірінші реттік азық-түлік тауарларына нормалар бойынша тұтыну көлемі көрсетілген. Яғни бір жылда әрбір адамзат осындай өнімдер тотын жылына килограмм мөлшерде тұтыну қажеттілігі көрсетілген, бұл бізде бекітілген нормалар жиынтығы. Екінші кестеге қарайтын болсақ, бұл жерде ауыл шаруашылығы өнімдерінің жекелеген түрлерін жан басына шаққандағы өндіру көлемі көрсетілген. Яғни бұл біздің физикалық қолжетімділігімізді сипаттайды. Осы өнімдер тобы жадында көрсетілген тұтынудың физиологиялық нормасы және біздің елде өндірілген әр жылғы 2019-2020-2021 жылдардағы өндірілген өнімдер көлемі жан басына шаққанда көрсетілген. Бұл көрсетілген көріп отырғанымыздай 2021 жылы елімізде картоп пен сүт және сүт өнімдері жеткілікті деңгейде өндірілген. Картоп азық-түлік қауіпсіздігінің шекті деңгейіне 2,1 есе артық, ал сүт және сүт өнімдері 9,6% артық екенін көрсетеміз. Мал мен құс етінің жан басына шаққандағы орташа өндірісі физиологиялық нормасының тұтыну нормасының 79,3%, жұмыртқа 96,6%, дәнді дақылдар 86,73%-ға құрайды. Бұл физикалық қолжетімділігіне қарастырдым. Енді бұл кестеге көріп отырғанымыз бұл экономикалық қолжетімділігі. Тұтыну көлемі. Яғни осы өнім түрлерін біздің елімізде 2019-2020-2021 жылдары қаншалықты деңгейде тұтынғандығын көруімізге болады. Бұл екі және үшінші кестені салыстыра отырып, ауыл шаруашылық шикізатымен азық-түлік өндірісінің өсуі азық-түлік өнімдерінің тұтыну көлемінің ұқсас өсуіне әкелмейді деген қорытынды жасауға болады. Жан басына шаққандағы орташа өндіріс көлемі мен азық-түлік өнімдерінің ішкі тұтыну көлемінің сәйкес келмеуі біздің ойымызша азық-түліктің экономикалық қолжетімділігінің төмендігін деп қорытындыға келді. Және де осы тұста экономикалық қолжетімділікті сипаттайтын бізде көрсеткіштер бар. Азық-түліктің экономикалық қолжетімділігін сипаттайтын көрсеткіштер ол азық-түлік тауарлар бағасының индексі, табысы азық-түлік қоржыны құнынан төмен халықтың үлесі, табысы күнкөрістің ең төменгі деңгейінің шамасынан төмен халықтың үлесі, яғни кедейлік деңгейі, сонымен қатар бізде джини коэффициенті.
Енді бұл кестеге қарап қорытынды жасайтын болсақ, біздің Қазақстан Республикасында экономикалық қолжетімділіктің төмен деген нәтижеге жетеміз. Және де осы Джини көрсеткішіне қарап қорытындылайтын болсақ, бұл Қазақстан Республикасының табыстарының бір текті бөліну табыс дифференциациясының ашықтығын байқауымызға болады. Жалпы енді осы азық-түліктің экономикалық қолжетімділігін арттыру ретінде біз келесі ұсыныстар ұсынамыз. Ол бірінші зейнетақы деңгейін және жалақы деңгейін арттыруымыз қажет. Бұл өз кезегінде жан басына шаққандағы орташа табыстың және жан басына шаққандағы азық-түлік тұтынудың өсуіне әкеледі. Ал Джини көрсеткіші жаңағы бойынша табыстың ұлттық байлықтың теңдей бөлінуін қарастыруымыз қажет және мемлекет тарапынан мемлекеттік қолдау қажет және де мемлекеттік реттеу ретінде бағалардың өсуін қадағалауымыз керек. Және де осы біздің республикамыздағы әлеуметтік осал топтардың әлеуметтік қорғау көрсету қажет. Жалпы енді өзіміздің Қазақстан Республикасының климаттық жағдайына тоқталатын болсақ, бізде агроөнеркәсіптік кешен бұл мәселені шешуге үлкен мүмкіндікке ие деп айтсақ болады. Айтар болсақ, біздің территориямыз жалпы аумағымыз 223 миллион гектарды құрайды, оның егістік алқабы 24,8 миллион гектар. Мал шаруашылығымен айналысуға арналған жайылымдар аумағы жер алқаптарының жалпы көлемінің 85% құрайды. Сонымен қатар біздің республикамыздың климаттық жағдайлары дәнді және бұршақты дақылдарды, картопты, көкөністерді өсіруге қолайлы климат ретінде қарастырамыз. Және де осы Қазақстанда бізде импорттың көбейгендігін азаймай тұр. Яғни бұл бізде маусым аралық кезеңде өз егіні әлі піспеген жағдайда біздер импортқа тәуелді болады екенбіз. Сол мәселе бойынша мемлекет тарапынан бағаларға реттеу жүргізу керек. Мемлекет тарапынан бағаларға реттеу жүргізіп отыр. Жаңағы ең төменгі жалақы деңгейімен зейнетақы деңгейін көтеруді ұсынды. Реттеуді просто мемлекет корзинаға ғана жүргізе алмай ма? Қандай сол басқа қолдарға жүргізе алмай ма? Бұл жерде мемлекетті экономика реттеуші рөл атқарғандықтан басқа тауарлар бағасына сұрағыңызға жауап беріңіз. Болды. Жәйек сонда. Баяндамаңыз үшін рахмет. Сіз және статистикалық мәліметтерді берген кезде 2021-ді көрсеттіңіз. 22 мен 23-ті жалпы Орталық Азиядағы және әлемдегі геосаяси геоэкономикалық жағдайларға байланысты агро саласында біраз өзгерістер болды. Мысалы, Украинадағы соғыс болды, Қытайдың ауыл шаруашылығы өнімдеріне деген сұранысында осы Орталық Азия елдеріне деген бағытталу көбірек болды. Соңғы жылда Қытай ЕС-10-ға байланысты бір бөлім Қазақстан тауарларға деген импорттық шектеуді алып тастады.
осылардың бәрі біздің азық-түлік базарымызға қаншалықты әсер етті? 2020-2023 осы статистикалық мәліметтер өзгерді ме? Я бұл мақала осыдан Исландай бұрын жазған мақала болған. Сол себепті мен 21-мен топтадым. Және де біздер сап-кезе сайтында 22-23 жылға ақпарат таба алмадым. Сол себепті 21-мен топтадым. Енді сіз айтып кеткен геосаяси әсер біздің азық-түлік қауіпсіздігіне қалай әсер етті? Жалпы енді бізде кейбір импорт алған тауарлардың үлесі, мысалы ресей тауарларының, ресей мемлекетіне келген тауарлардың бағасының өзгерісі, то есть қымбаттауы орын алды және де оларға шектеулер қойылды. Ал біздің көбіне алатын ет тауарлары көбіне бізде ресейге импортталады, то есть экспортталады екен. Осы ретте бізде Қазақстан республикасында экспорттауға осы ет өнімдері көп экспортқа шығарылды. Окей, ашка жоқсы? Ладно? Құрыстарыз бай? Қолай болсын. Қолай. Бізде Қазақстанда қазір азық-түлікке төленген шығындың мөлшері жалақының ішінде неше процентке сәйкес келеді білесіз ба? Жоқ, оны қарастырмаймын. Тамам. Жоқ, деймін ашқа сұр. Ахмет, ұзағын. Әуесіп келесіз. Dear participants, dear colleagues, thank you. Thank you for your participation and thank you for your contribution, valuable contribution. I personally learned a lot from your presentation. It was a really important subject, it was really important. As we all said, it is not only important for Central Asia, not only for Kazakhstan, for all world, this subject is important. Yeah, I said I personally benefited a lot. I suppose you also benefited a lot from this presentation. We have certificates for you. Before giving the certificates, I especially thank Azim Can Bey for organizing this event. And I wish you a great thanks to all of you. And hope to see you in our next event, inshallah. Thank you. Yeah.